Сәлем, сәлем, достар! Қалайсыздар? Бүгін біздің арнада жаңа видео. Біз бүгін дәрігерді шақыратын боламыз. Себебі бізде Рамазан мен Жұман шамалы басы ауырып, ауырсынып қалған болатын. Жұманның бетіне, байқап тұрғандарыңыздай, жара шыққан. Қазір мен бұларды жатқызып қоямын мына жерге. И сосын мен дәрігер шақыратын боламын. Клоун болып қалған ғой, иә? Иә, клоун болып қалғансың. Балдар, білесіңдер ме, мен сендерге қандай дәрігер шақырамын? Барби. Барби? Иә, күшті Барби дәрігер шақыратын боламын. Сендерге де қызық болып жатыр ма? Қандай дәрігер екенін? Күшті емдейді. Қазір бір звондап шақыратын боламын. Балдар, мына жерге жатып алыңдар. Байқап тұрсаңыздар, Жұма таза клоун болып қалған ғой. Жатасаңдаршы, екеуің осы жерге жатасаңдар. Балдар, осы жерге жатыңдар. Қазір мен дәрігерге звондап шақыратын боламын. Бізде телефон қайда? Жұма, аяғындағы тұр. Анық мен телефонда. Қазір звондап, міне, телефон, звондайтын боламын. Сіздерде де что қазір сондай лаң бар ма? Балдар қатты ауырсынып жатыр. Сол абай болыңыздар, уақытылы дәрігерге барып қаралып тұрыңыздар. Алло, дәрігер? Біздің үйде Рамазан мен Жұманазар деген балдар қатты ауырып қалған еді. Келе аласыз ба? Аха, жарайды. Біздің дәрігер келді ма деп. Вау! Сіз кімсіз? Дәрігер доктор. Барби дәрігер деген сіз ба? Вау! Сіз сондай әдемі екенсіз. Көйлектеріңіз де күшті ғой сіздің. Біздің балдар емдеуге келдіңіз ба? Иә, жүріңіз, қатты ауырып отыр да олар шы. Иә, бұзық еще олар. Дәрігер келді. Ойбай, мына жерге. Айша. А, Айша деп жазып қойыпты. А, Айша Барби дәрігер. Балалар, Айша Барби дәрігер келді. Отырыңдар. Сендерге Доктор. Сендерге айтқан Айша Барби дәрігер. Отырыңдар. Айша? Жоқ. Ойбай, қойсаңдаршы, ол Барби кішкентай ғой. Өзі сүп сүйкімді. Сумкасы әдемі екен. Тиме, тиме, ей. Менің сумкам мынау. Айша? Айша Барби дәрігер. Сумкаңызда заттарын шығарып, дәрігерді емдеңіз енді. Жоқ. Ей, қалтасын қарауға болмайды. Өлә, сендер бұзық бала болмасаңдар солай. Айша дәрігер. Аха, жарайды. Очки төбеңізге қойып қойсайшы. Әке. А, а, бай төбесіне қойып беріңіздер. Балалар. Мына төбеңе қойып қойса, төбеге. Көреді. Білмейді бұлар, иә? Әне. Сіз очкисіз, көзілдіріксіз де жақсы көре беретін сияқтысыз ғой, иә? Ойбай, төккеніңіз не болды, дастарханның үстіне қойсаңызшы. Барби дәрігер. Бірінші Рамазанды емдеп алыңыз, жарай ма? What's 18? Жүрек соғысын тыңдап көрсеңізші, дәрігер. Дәрім бонит. Скетсе, ұстасың. Дәрігердің заттарына тиісуге болмайды. Бұзды ма? Бұздың ал, Рамазан. Ол Барби дәрігер ғой, оның заттарына тиіспесе. Иә. Мынаны, Барби дәрігер, мына көмектесіп жіберіңізші, Рамазан. Өзім істеп алдым. Молодец, жарайсыз. Асеке, құлағыңа киеміз. Е, тоқтас. Отырыңыз, Рамазан. Айша, отырыңыз. Қойшы, отыр. Вау, Барби дәрігеріміз күшті ғой біздің. Жоқ, бірінші жүрек соғысын тексерсеңші. Тығылып қалатын шығар ол дәрігер. Тыныш жүрек соғысын тексеріп жатыр Барби дәрігер. Жұманазар, тыныш, балам. Жүрек түк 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 деп жатыр ма? Енді тамағын тексеріп көріңіз. Аузыңды ашып. Иә, Жұманазар көмектесін. Аузын аш де. Тамақ Қып-қызыл. Қып-қызыл болып кетіпті ма? Не? Андай енді градусникпен температурасын өлшеңіз. Температура ма? Осы. Е, тиме. Тимеңіз, Барби дәрігердің заттарына тиісуге болмайды. Ішінен сасай. Один. Барби дәрігердің айтқанын тыңдаймыз, балалар. Әйтпесе оның уколы бар. Барби дәрігер, уколыңызды көрсетіңіз да. Қорықсын. Әне. Кәл. қойшы. Салмаймын. Ладно. Температурасы қанша екен? 38,9 бе екен? 100, 100. Температурасы көтеріліп кетті ма? Я, мынандай болды. Мә, енді тісін шықпа. Онымен ұрады ғой. Әне, өзі біледі, аяды Барби дәрігер. Енді қай жер тексересіз? Жұманазар. Оны айлаққан. Иә. Әне, мен Барби дәрігерім бәрін біледі. Давай. Ручка әкеліп беріңіз Барби дәрігерге, Жұманазар дәрі жазады. Дәрі жазады. Тимеңізші Барбидің заттарына. Не? Тиюге болмайды. Өзім енді ұратын зат. Не? Ручка берсеңіз болды, оны өзіңіз жазатындары бар ғой. Маған тексеріңіз. А, ана балғамен тексерсеңізші Рамазанның аяқтарын. Әже, бүйтіп жатқан. Тимен. Рамазан, Барбидің заттарына тиісуге болмайды. Қойыңыз. Жарамадың, Айша. Аяқтары жақсы ма екен, Барби дәрігер? Шешікті қып-қызыл тағы. Тағы да тағы шешікті қып-қызыл. Шешіндей қып қызыл ба? Заразда. Жаралар шығып кеткен ба? Енді, Барби дәрігер, Рамазанға не істейміз? Укол саламыз ба? Тимеңізші, Рамазан. Тіс салып сосын мында. Аха, жарайды. Айша, басын не істемей қалды. Е, ол Барби дәрігер ғой. Ей! Барби дәрігер. Алды. Тісін жұлып алыпсыз ба, не? Иә. Ойбай. Ей! Барби дәрігер, енді укол салыңызшы, бұзық болып жатыр бұлар, айтқанын тыңдамай жатыр. Жеме, Газиз. Ұратын зат. Иә, қай жеріне саласыз? Қолына саласыз ба? Жоқ, күтінге. Көтіне салады екен, болды, тез. Аз. Бітті. Бұл, аш. Аз. Рома, ашар, төбесінен түсіріп тұрмын. Аш, бол, сал. Ай десей. Ай. Ба? За. Дәріс. Барби дәрігер. Барби дәрігер. А Рамазан жақсы болып қалды ма енді? Барби дәрігер. Ей. Айша дәрігер. Енді Жұманазарды қарайсыз ба? Жұманазар да ауырып жатыр. Еще оған мынандай жаралар, біртүрлі заттар шығып жатыр. Жақсылап тексеріңізші, иә? Аха, бірінші жүрек соғысын тексеріп көрдіңіз ба? Бетіне себерек қой. Иә, өзі біледі ғой енді. Жейді. Иә, ол дәрі, оны жейді. Дима. А, Барби дәрігер, жүрек соғысын тексеріп көріңізші. Ойбай, аузына укол саласыз ба сіз? Ağzından мен тексермей ма? Қолға қолға ба? Барби дәрігер. Енді Жұманазардың қай жері ауырып жатыр екен, не істейік, қандай дәрі берейік, айтасыз ба? Менде дәрі бар. А, дәрі Екеу беріп бар. А, оған дәрі беріп қойдыңыз ба? Әлі бердік қой. Аузыма тықтым ғой. Тағы да сен. Тағы да бересіз ба? Ебай. Немесе бере салың, аузыма тыға салайыншы. Жоқ, болды. Бір рет, Бір рет ішер екенсіз, болды. сосын бүйтесің. Бір сырнап, сосын жүтесің. А, жарайды. Бұл ас емес, дәмді. А, жарайды. А. А, Айша дәрігер, сіз Жұманазарға укол салдыңыз ба? Жоқ. Қолыма салдым ғой. Укол салыңызшы. Тағы салу керек. Жоқ, жоқ, салма. Ойбай, бері келіңіз тез. Ұстап ал бұл. Ұстап алайық, жүріңіз. Ұстап ал, ұстап ал. Мен мына жақтан барайын ба? Мен мына жақтан барамын дос. Кеттік, бір, екі, ай, сіз мына жақтан барың. Қашады, қашады. А, Ерке. Міне, сіз, сіз, Айша дәрігер. Барби дәрігер. Ойбай, Барби дәрігер, не істейміз енді? Барби дәрігер, не істейміз енді? Ауыртпайды, сәл ғана укол салғанымыз болды. Алмайды. Иә. Ауыртпайды. Барби дәрігер ауыртпай салады, жай салады, иә. Сәл қатты салмайды, алмайды. А, сәл қатты саласыз ба бірақ? А, бірақ сәл қатты алмайды. Сәл салады. А, укол ма? Ай, ұстадық, ұстадық. Кет, кет, кет. Мен ұстап тұрамын. Болыңыз, Барби дәрігер, болыңыз. Мен ұстап тұрмын бұны. Құйрығынан салсаңшы, құйрығынан. Ойбай. Е? Ойбай. Не болды бұған? Ойбай. Рамазан. Рамазан, Жұманазар талып қалды укол салғаннан. Жұман, мұрнын қара, клоун. Барби дәрігер, тез бірдеңке істесеңізші. Рамазан. Тез келіңіз, Жұма талып қалды, Жұма. Иә, иә. Тез сенбесің бе? Иә, тексерсеңізші. Бүйтіп, бүйтіп қатты сенбесің. Тоқлады. А, қане, істеңізші. Болыңыз, болыңыз. Иә, бірдеңке істесеңізші. Кәне. Ойбай, ойбай. А, әне, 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 давай, давай. Күшті, мына жерін істеңіз енді. Тез. Тоқасай, тоқасай. Тұрып қалсаңызшы енді. Ойбай, молодец, Барби дәрігер. Біздің Жұманазар тұрғызды. Ойбай. Ей, не болды? Ойбай. Ойбай, отырыңыз. Мәссаған. Барби дәрігер бізді танымай жатыр бұл. Есінен. Ол Барби дәрігер, сендер ауырып Сен қалған. кімсің? Өлә. Ей, Жұман, сен ештеңе білмей тұрсың ба, не? Не, не атым кім? Жұманазар сенің атың. Не атым не білсе. Кім? Атым. Ойбай. Атым қақта. Атың қаяқта енді? Атым Зума. Атым Жұма. Кім, кім, басқа да айтыңызшы. Зума. А, не, сіздің атыңыз Жұма. Мен атым. Сен атың анасың. А, менің атым анашым ба? Өзім бәрінің атым. Ойбай, мына Жұма қашып кетіп жатыр ғой. Ей, бері кел. Далаға қашып кетеді. Ойбай, тоқта. Бұл есін білмейді, ұстау керек. Барби дәрігер, біздің Жұманазар есінен танып, бізді танымай қалды ғой, енді не істейміз? Сосы дәрімен бәрін істейді. Сосын сен атың Зума, мен сен атың анасың дейді. Мен атым Зума дейді. А, все, мына дәрінің бәрін берсеңіз, сонда өзіне кеп қала ма? На, на, алмайтын. Иә, солардың бәрін берсеңіз ба? Иә, онда ертең солай жасайық, иә. Дәрілерін беріп. Бүгін ол қашып кетті, оны ұстай алмаймыз. Қашып кетті ғой үйден. Қазір мен милиция шақырып, оны іздеп табамын. Жарай ма? Сөйтіп оған дәрілердің бәрін беріп, сөйтіп өзінің қалпына келтіреміз, иә. Мен қорқып кеттім ғой. Мен кіммін, сіз кімсіз десе. Сіз де қорқып кеттіңіз ба, Барби? Бірақ сіз күшті Барби дәрігер екенсіз. Сіз бізге ұнап қалдыңыз. Сіз біздің үйде тұра беріңізші. Бопты. Кетпейсіз ба енді? Кетпей. А, жарайды. Сіз сондай әдемі. Қайсы? Ол біздің Айша деген қыздың үйі ғой ол. Біздің үйде Айша. Сәкен ғой. Иә. А, бір айналыңызшы, кәні. Вау. Болды, енді біз сізді еш жаққа жібермейміз. Сіз біздің үйде қаласыз, жарай ма? Сіз әдемі екенсіз. Достар, не болғанын көрдіңіздер ма? Жәңелде Жома Жұмашы бізді мүлде танымай, есінен танып қалды. Көрдің ба Жұманы? Қашып кетті ғой далаға. Тоқсан да мен Зума айтамын. Иә, не болды, айтыңызшы. Ертең оны бүгін бәрін істенсе, бұл күнсі дейді. Бірақ ертең күн ана сапса, бәрін күн сен атың адасың, мен мынаны Жұмамын дейді, иә? Жұмамын дейді. Иә, Айша айтқандай дәрілердің бәрін беремін. Сөйтіп, Айша емдеп беремін қайтып дейді ғой, иә, Барби? Сосын адамға айналады. Сосын ол адамға айналар екен. Сөйтіп, оны біз адамға айналдырамыз. Ертең тағы да келеді. Сөйтіп, біздің видеомыздың екінші часты болады. Екінші частын түсіретін боламыз. Екінші частыда айтып өткенде, Жұманазарды Барби дәрігер емдейтін болады. Біздің арнамызға тіркеліп, Лайк. лайк басып, Комментарий жазып кетесіздер. Комментария жазып кетіңіздер. Біз сіздерді жақсы көреміз. Муа!